özümdü bir tanıştırayım. Ben Abdurrahim Altay Kalifeoğlu ekimizdim. Ben tört ulu tört kızı bulgan, so uldun üçüncüsü men bolamın. Ekimizdim ben kaçışısı bolgam. Şimdi ekimiz 1917 yılı buna Sincan dedi, Kıtay'daki Sincan ülkesinin Altay Aymağı'nın Şingıl Avdanı'ndan Bulgun Özü'nün Carıntı degen yerinde 1917 yılı tuğulgam deydi. Alkaşkı sabahımda ekem Gakıp degen kişiden aldım deydi. Gakıptan aldım deydi. 7 yaşta. 10 yaşta kelgende okusun aytkana buna Kazakistan'da o kezde yani, repressiye bolup kampeskege maldardı alıp ziyalı kavimdi türmeye kavup atıp odan giyip bana dinde afiyan dep dinge tıyım salganda buna Caysan öngüründen Ahmet Gali Caysan Bay degen Molda kisi, Galım kisi gene Mağaviye degen o kisi de Molda Galım kisi eken. İkisi sol casırınıp Altay Tavun casırınıp Şegaran'ın Arcağan'a ötedi. Sonunda Şegaran'ın Arcağan'da ekemiz Kalif Altay'ın avuluna gelgen eken. Ekemiz hani, atamız deyken, atamız Kalif Altay'dan, ekesi Gakıp denen kişi de dindar adam, takva Allah korkusu olgan, beş vakit namazını okuyduğun, orazasını tutaydıgan, kalım adamlar da kürmetliydiğin kişi eken. Ekemiz Kalif Altay'ın aytığı boyunca, o iki kişinin bizim avulga geleni, men üçün ülken bakıt bol deydi. Sodan ekesi Gakıp, o iki kişiye üy tüküp berip, üylendirip, одан кейін ауылға ауылда оларға енді ол кезде кигіз үйде өмір сүрген ғой. Кигізден мектеп ашып беріп, балаларға дине сабақ үйреткен екен. Сондықтан әкеміз 10 жаста едім дейді сонда. Ана кісілер 33 қай жылдар келді деп білмеймін, 30 жылдар дейді. Содан 16 жасқа дейін Ахмет Гали Жайсанбай ұлынан сабақ алдым дейді, дини сабақ. Одан кейін 16 жаста ұстазым Ахмет Гали мені имамдыққа тағайындады дейді. 16 жаста мен көпшілікке имам болдым, одан кейін балаларды мен оқыттым дейді. О кісі бақылап отырды дейді мені сыртымнан. Содан 1933 жылдары 16 жасымда Қытайда дүрбелең болып, ожақта да молларларды құдалап, одан кейін зиялы қауымды қыса бастағанда бұлар көтеріліс жасап қазақтар көшеді. Сонда 18 мың адам көшкен екен. Көшкенде әкеміз Қалип Алтай 16 жас дедім дейді. Одан Баркөлге көшті дейді. Баркөлден мына дүнген мемлекеті Қансу Шинқайға көштік дейді. Сол көшкенде Қансу Шинқайда 4 жыл тұрдық дейді әкеміз. 1934 жылы көштік дейді. Әкеміз өзі енді Алланың бергеніме әкесі де намаз оқығандықтан, ораза ұстағандықтан, діндар адам болғандықтан 7 жаста намазға жығылған екен. 7 жаста намазға жығылдым дейді. Содан 10 жасқа дейін сол әкемден сабақ алдым, ауыл молласынан сабақ алдым дейді. Кейін әкеміз Қалип Алтай, және айтқанымдай, Қазақстаннан қашып барған Ахмет Гали Жайсанбайұлы деген молла кісіден сабақ алдым дейді. Молла кісіден. О кісіден сол 16 жасқа дейін сабақ алдым дейді. 16 жаста мені имамдыққа тағайындады, және балаларды мен оқыттым дейді. Сол дүрбелең заманда Алтайдан туған өскен жерімден көшкенде 16 жасымда едім дейді. Сол жаңа дүнген жеріне барады, дүнгенден бұлар 18 мың адам барады, 18 мың адам 1939 жылы біз Тибетке өттік дейді, 5 мың адам. Тибеттен шығысына келіп батысына дейін
Гималай тауына дейін бір жыл көштік дейді. Сонда 1940 жылы Индия шекарасына келгенде 5000 адамдан 3000 адам қалдық дейді. Шекарада енді бір айтайын деген, мен бұл жерде мұсылмандықтың бір белгісі, индустар шекарада бұларды өткізді екен. Индус әскерлер, шекарашылар. Бірақ сонда Кашмирдің вәлиі Шейх Мухаммед Абдулла деген кісі екен, тақва адам, Алла қорқысы болған діндар адам. Сол кісі бұны біліп, шекараны ашқызған екен. Шекараны ашқызып, 3000 қазақты шекарадан ар жаққа өткізген екен. Сонда мұсылмандардың бізге дейді Индияда сол. Шекарадан бастап, Индияға өткенде мұсылмандардың көп көмегі тиді дейді. 1951 жылы Шығыс Түркістан қазақ көшпенділері қоғамын құрдым, оның қатысшысы болдым дейді. Одан кейін түрк елшілігіне бардым дейді Қарашидегі. 2-3 азаматпен. Біз осы түріктектес, қандас, діндес, тілдес бір туыс халықпыз. Біз мына Индияда, Пакистанда көп қиналдық. Бұлардың өзі де кедей. Бұл жерде біз қазақ ұлты болып жоқ болатын болдық дейді. Сосын отансыз деген қағаз берген екен. Отансыз болып жүрміз. Түркия бізді көшпенді оралман деп қабылдаса дейді. Сонымен Түркия парламенті оралман деп қабылдап, президент қол қойғандан кейін бұларды Қарашидан кемеге отырғызып, Басра шығанығыға, одан Бағдат, Сырия, Алеп, Истанбулға 1954 жылы көш аяқталады. Сол көштің сол енді ана Шығыс Түркістан қазақ көшпенділер қоғамының қатысшысы Қалип Алтай болған. Сол көшті Қарашидан мен жүргізім дейді. Ұрду тілін және түрк тілін жақсы біледі екен әкеміз. Сонымен Түркияға сонда мұны көш 1933-те Алтайдан басталған көш 1954 Түркияда аяқталады. 21 жыл көшкен екен. Сонда 18 мың адамдан Түркияға 1400 адам барады. Қалғандары жолда қырылады, сүргін болады, жабаға сүрініп, жауға шабылған мысалы. Енді біз кейін атамыз со көшті болған ата-аналарымызға сұрағанда, сіздер бұнша қиыншылық көрдіңдер, бұнша зобалан көрдіңдер. Бұған нешін көшіндер дегенде, ұқсыздарын айтатыны, Отанда иманды сақтау мүмкіндігі қалмағандықтан біз мұсылман елге көштік дейді. Иманды сақтау үшін көштік дейді. Пайғамбарымыз алейхиссалам да білесіздер, иманды сақтау үшін Меккеден Мединеге хиджрат еткен. Біз соның үшін хиджрат еттік дейді. Соның бір жерде айтатын нәрсе, олар сол арманына жетті деп есептейміз. 1400 адам барғанымен иманды сақтап қалған, кейін ұрпақ өсіп, қазір сол 18 мың адамдың орны толып отыр. Сол ұрпақтың өзі бәрі ата-бабаларының мүддесінде, солардың жолында иманын сақтап, 5 вақыт намазын сонра ұстап, намазын оқып, оразасын ұстап, сол мүмкіндігінше сол мұсылманшылықтың ережелерін орындап өскен ұрпақ бар. Әкеміз үйленген, сол неменеде қайтыс болады. Қарашиде қайтыс болады, там көшер алтында. Сонда үш баласы бар екен. Екі ұл, біреуі қыз. Үлкені 10 жаста, кішісі 3 жаста. Сонымен Түркияға үш баласымен өзі салып барады. Сонда кейін анамыз Кашмирден барады. Сонымен енді арашылар бар, таныстар бар. Солар дейді осындай. Бір бейбәт жүріс қызы деген кісі бар. Дейді, сол кісімен үйленсен дейді, оның ағасы Қамза Чөрміш Байғолы деген болған. Сонымен арашылар әкемізбен шешемізді таныстырып, сонда шешеміздің айтқаны бір сағатты келістік, үйлендік дейді. Содан 50 жылы әкеміз 2003 жылы қайтыс болғаны дейін, тәтті өмір сұрдық, ұрсыспадық, бір-бірімізге жаман сөз айтпадық. Енді және айтқансы сияқтыны бұлар және айттым ғой, иманды сақтау үшін көшкен. Шешеміз де 5 вақыт намазын оқып, оразасын ұстап, діни ережелерін орындаған кісі. Сосын кейін
Şimdi bizim kurgunumuz, bu kişilerin mesela ömründe, bizler de esbilgende bu kişiler kurumuz beş vakit namazını okuydu. Oraza sustaydı, yaman söz açmaydı. Mesela arak şarap içmeyin. Bizim toylarda, ocaklarda, Türkiye toylarda arak şarap olmaydı. Balalarına sabırlılık deserse bu kişiler, bizge sabırlılıktı, azığa kanagattı, üretken sipayılıktı, üretken ata ananı silavdu üretken, ondan giyin, mesela caman söz aytmavdu üretken, ötürük aytmavdu üretken, sütüp bizde terbiyede geldi. Peygamberimizin hadisi var. Ata ananın aşığı Allah'ın aşığı. Ata ananın rızalığı Allah'ın rızalığı. Son hadisti bizge bu kişiler öğretkendikten bizde de Allah korkusu men takvalık men sol Müslümanlık men bizler de ösürdü. Sonduktan ölgündüğün tirilliği var. Kıyamet var. Surak var. Cennet var. Cehennem var. Dediğindeki bizde de yüreğimizde sol iman Allah'a birilu bekittik bizde mesela yüreğimizden. Sonduktan Allah'dan korkamız. Ölgünlüğün tirilu var. Sonu bizim sol ekelerimiz, şeşelerimiz bizde üretkendikten bizde o kişilerin sol terbiyesini algandıktan bizde sola östük. Kazım benim kolumda anam var 85 yaşta. Kazar ayağın eren basa da namazı men okutam. İmam bop o kişinin. Deretini alıp paramız, kelinçeğim dergiga degen dergiga atı. Cusup Bey kızı, mesela tamamen pısırdı o kişinin. Her türlü muhtaç koyuyor. Kerteyi kendi adam muhtaç buladı. Biz sol Allah'ın rızalığını alıp için, biz solay, oğlum kişilerden solay terbiye gördük yani. Ekemiz Kalipalı'day İslam dininin de caksı okuyan kişiydi. Varlık ericilerin caksı bileti kişiydi. Bu kişinin en mağazı neyse caman söz ait baytığın. Sözün gün tövbeles baytığın, iş kimden usus baytığın. Özüne bir titse de o kişinin yani, karşılık ait baytığın. Bir özüne taslaktırgan iken de çeçemiz aytkanı. Yeniden ekemizge. Sonra o kişinin taktırgan tasın alıp yolun cagasını koyup oturgan iken. Sözüken ikinci cagı sabırlılık. Bu kişilere yani sonunda kıyınçılık görgen. Sonunda da tözümcülük, sabırlılık saktap. Sabırlılık saktakan da mesela çeşesi yolda kaytıs bola Tibet'te celigen de. Mesela ciğer kazılmagan deydi, ciğer. Kattı deydi, ava gitmeydi deydi. Sonunda Allah'a olgan, yani Allah'ın takdiri deyip senip çeşisin tas, üstü tas ben yaptık, Kur'an'ımızı okup köşüp keti verdik deydi. Yani sonunda bu sabırlılık da Allah'a verip otur da, son sabırlılık onun gün azığa kanagat bu kişilerde. Dünya kor adam emes idi. Sonunda hani o kişinin cazip ketkeni gene sözü yani, sonu açsam buladı. Ben bir Müslüman, Bob caralganıma şükür edem. Müslüman ana ekeşeşeden dünyaya gelgenime şükür edem. Oncasından bastıp algaçkı sabahımda ekemden, odan giyen avul mullası, odan giyen Ahmet Gali Ceysenbayı oğlu ekem Kazakistan köşkünden dini sabahımda calgastırdım. Bu benim için gün bir bakıt. Sosyal mücerde mağazı olanın ömrümde, bu kısa itedi ömrümde temeki tartmadım. Arak şarap içmedim, urluk istemedim, ötürük aytmadım. Allah'a şükür deyip ben bir yazık etken, özü bir oylanganda yazgan sözü var. Ekemiz olsun da ikisiydi. Yani.